Армысыздар, қадірменді көрермен, Жетісу арнасының эфирінде бүгін хабары. Алдымен әдеттегідей денсаулық сақтау министрлігінің берген ресми мәліметіне тоқталсақ, соңғы тәулікте елімізде 225 адам коронавирус індетін жұқтырған екен. Жалпы саны еліміз бойынша 11796-ға жетті. Оның 5996-сы жазылып шықты, өкінішке қарай 44 адам көз жұмды. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Хабарласып, сұрақтарыңызды қоюларыңызға болады. Бүгін біздің студиямыздың қонағы Алматы облыстық төтенше жағдайлар департаментінің ресми өкілі Азамат Қажыбекұлы. Азамат, студиямызға қош келдіңіз. Енді мынау еліміздегі төтенше жағдай жаңағы алынып тасталды. Мына карантинге байланысты біраз шектеулер ол да алынып жатыр. Адамдар қазір жаппай көшеге шығып, табиғат аясына демалуға немесе жалпы облыс ішінде емін-еркін қозғала бастады. Сіздердің де бұл жағдайда жұмыстарыңыз күшейген шығар деп ойлаймын. Я қандай жағдайда қазір жұмыс істеп жатсыздар? Я дұрыс айтасыз, Мұрат. Қазіргі жаз маусымы басталғанына байланысты осы бізде барлық құтқару бөлімшелері күшейтілген режимге өтті. Ол жаңағы атап айтқанда бізде судағы құтқару бөлімшелері және де өрт сөндіру бөлімдері де олар жаңағы өртке қауіпті кезеңге байланысты күшейтілген режимде жұмыс жасауда. Жалпы енді айта кететін болсақ, осы негізі өртке қауіпті кезең, енді жаз айлары өртке қауіпті кезеңге жатады. Ол жаңағы көктемгі кезден басталады. Биыл ол 26 наурыздан басталып отыр бізде. Енді қазіргі таңда біздің қызметкерлермен күнделікті рейдтік шаралар өткізіледі. Ол жаңағы адамдар жаппай демалатын орындарда, табиғат аясына шығып демалатын орындарда рейдтік шаралар өткізіледі. Ол жерлерде жаңағы азаматтарға өрт қауіпсіздігі ережелері түсіндіріліп, жаңағы табиғат аясында от жақпауды, өрт қауіпсіздігі ережесін сақтауды сұраймыз біз. Жалпы қазір өзі ауа райының өзі сол қауіпті болып тұр ғой, бір жағы күн ыстық, жел де бар дегендей. Жалпы жыл басынан бері қанша өрт болды? Қазіргі жағдайда өрт жағдайлары жиі тіркеліп жатыр ма дегендей? Жалпы өрттерге айта кететін болсақ, жалпы жыл басынан бізде 350-ге жуық өрт оқиғасы тіркелді. Сонымен қатар 400-ге жуық құрғақ шөптің жануы. Ол дегеніміз жаңағы осы өртке қауіпті кезең кезінде енді адамдардың кесірінен болады. Көбісі адамдар құрғақ шөпті өртеп жібереді, темекі қалдығын сөндірмей мәшинемен өтіп баратқан жерде тастап кетеді, не болмаса сондай мәселелер бойынша өрт дала өрттері орын алады. Құрғақ шөптің өртену салдарынан жаңағы үйлерге өрт өтіп кеткен де жағдайлар болды, адамдардың қоражайына өтіп кеткен жағдайлар да болып отырады. Яғни көп жағдайда адамдардың жаңағы жауапсыздығынан болып жатады, иә? Көп жағдайларда сол адамдардың жауапсыздығынан, одан кейін жаңағы тастап кеткен қоқыстардан болып табылады. Жаңағы шыны дейміз ғой, бутылкалардан, олар күн сәулесі түскеннен кейін өзімен өзі жанып, лупа сияқты өртті өзімен өзі шығаруы мүмкін. Енді кейбір адамдар жаңағы таулы жерлерді жақсы шөп шығады деп өртеп кететін болады. Оларды бақыламағандықтан олар жаңағы ауылдағы елді мекендерге қауіп төндіретін болып тұрады. Енді бүгін тікелей эфир арқылы қазір хабарымыздың соңында да тиісті ескертпелерді де айтып кететін шығармыз, иә? Енді мынау жаз маусымы басталғаннан кейін суға шомылу маусымы бірге басталады. Біз мынау Алакөлді, Қапшағайда, жалпы көлдерде осы 13-маусымнан бастап рұқсат беріліпті деп естіп жатырмыз.
Оған байланысты сіздердің жұмыстарыңызда қандай да бір өзгеріс болып жатыр ма? Қауіпсіздік шараларын қалай жасамақшысыздар? Негізі жылда бізде шомылу маусымы бірінші маусымнан басталатын. Енді биыл мына карантинге байланысты 13-ші маусымнан басталатын болып тұр. Қазір бізге тікелей эфирде хабарласып жатқан көрерменіміз бар екен. Қосып көрсек. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Мен Үштөбе қаласынан хабарласып тұр едім. Иә. Коронавирус біздің ауданнан да шығып жатыр деп естіп жатырмыз. Жаңағы олардың ішінде өрт сөндірушілер бар деп естідік. Қазір енді күн ыстық, өрт өршіп тұр. Андай-мындай жағдайлар болып қалса, өрт сөндірушілерді шақыру қауіпті емес пе біз үшін? Соған жауап беріп кетсеңіздер. Жақсы, түсінікті сұрағыңыз. Ондай не болған бізде, факт болған. Бірақ қазіргі таңда ол қызметкер жазылып шықты. Жазылып шықты, иә. Өрт сөндіру бөлімі карантинде болды 14 күн. Олар жаңағы барлық қызметкерлер өрт сөндіру бөлімінде тұрды. Өрт оқиғасы болған кезде олар санитарлық жаңағы шараларды ұстана отырып, өрттерге шығып, барып, қайтып келіп отырды. Яғни қазір сол аудандағы құтқару қызметі толыққанды барлығы жұмыс істеп тұр. Ешқандай қызметкер карантинде жатқан жоқ. Жалпы жұмыс толығымен жұмыс істеп тұр. Жаңа енді тұрғындар ғой кішкене ойлап жатқан, қалай болады? Иә, қазіргі кезде жалпы толығымен жұмыс жасап тұр. Өрт сөндіру бөлімі өз жұмысын тоқтатқан жоқ. Енді ауырған адам ол енді жағдай бір қалыпты болды. Бессимптомна дейді ғой, енді жағдайына жаңағы денсаулығына ешқандай жалобы болған жоқ. Сол қазіргі таңда жазылып шықты. Қазір ол өз үйінде карантинде. Енді нағыз мынау төтенше жағдай кезінде тоқтамай жұмыс істеген қызметкерлердің бірі осы төтенше жаңағы жағдай департаментінің қызметкерлері ғой. Бұл бір ғана жағдай ма, әлде бұдан басқа жағдай тіркелді ме? Жоқ, бізде тағы бір жағдай тіркелген. Ол жерде де жаңағы бессимптомны өтті. Ол кісі де қазір жазылып уже өз үйінде карантинде отыр. Жалпы бізде мына қай аудан ол, айта кетсеңіз? Ол Кеген ауданында. Кеген ауданында болды. Жалпы мына карантин төтенше жағдай жариялағаннан бастап біздің қызметкерлер жұмысын тоқтатқан жоқ. Өзіңіз айтқандай күніне екі рет әр өрт сөндіру бөлімінде жаңағы техниканы өрт сөндіру бөлімі үшін жаңағы ғимараттардың бәрін дезинфекциялық шаралар дезинфекция жасайды. Біздің қызметкерлер жұмысқа келген кезде дене қызуын өлшейді күніне екі рет, енді ертеңгісін, түсте. Барлық шаралар қолданып осындай режимде жұмыс жасап жатырмыз. Жаңағы енді екі жағдай ол осы жұмыс барысында жұқтырған болып тұр ғой, иә? Жұмыс барысында болғанда басқа қызметкерлер бізде ол жерде енді бір-бір қызметкерден ғана болды. Басқа қызметкерлер жұқтырған жоқ. Нақты айту қиын дейсіз ғой? Нақты айту қиын. Бірақ дегенмен жаңағы байланыста болған барлық қызметкерлер тексерілді. Тексерілді, иә. Карантинге жатып шыққандар бар. Қазір толыққанды жұмыс істеп жатыр. Алаңдаудың қажеті жоқ, иә? Иә. Жақсы, Азамат, онда жаңағы сұрақ бойынша жалғастырсақ, мынау енді шомылу маусымына келетін болсақ, ол жаңағы бізде енді өзіңіз білесіз, ірі су қоймалары бар, ол Алакөл көлі, жаңағы Балқаш көлі, Қапшағай су қоймасы. Қазіргі таңда барлық сол су қоймаларда жаңағы дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мысалға айтатын болсақ, Қапшағай қаласында өткенде барып, біздің басшылар да барлық департаменттің қызметкерлері барып көріп қайтты. Жергілікті атқарушы органдармен бірге бірлескен жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ол жерлерде жаңағы Қапшағай су қоймасын жаңағы адамдар шомылатын жағажайларда несін, судың астын сүңгуірлер барлығын тексеріп қарап шықты. Ескі былтырдан қалған, қыстан
алган жана балыкчылардан алган кокустарды баарын сыртка чыгып жагы тазалап арнайы сууга жүзөтүн жүзүгө ар кара тийим салынатын буйки деп айтат сондай да орнатып чыкты. Казыр таңда ондай жумуштар барлык жерлерде жалгасууда. Энди адамдардан сурайтыныбыз энди тек гана сууга арнайы шомулууга уруксат берилген жерлерде шомулса. Өткөн бизде көп жагдайлар болуп отурат. Адамдар сууга каза болот энди жылда. Олар жанагы көбүсү сууга шомулууга тийим салынатын жерлерде шомулуп, жана мас күйүндө шомулуп жатат. Сууга шомулууга болмайтын жерде, текшерилмеген жерлерде шомулуп, ошол жерде каза болуп жатат. Ол жерге тийишинче жана куткаруу кызматы да бирден келүү мүмкүндүгү аз дейсиз го? Бирден келүү мүмкүндүгү аз. Бизде азыр Ала Көл көлүндө куткаруу бөлүмчөсү бар, жанагы Балхаш көлүндө бар, Капшагай көлүндө эки станциябыз бар, Талдыорганда бар, жана да тагы ошо жаз маусумуна 4 жылжымалы посттор коюлат. Ол жанагы Көктүм аулуна жиберилет, Капшагайда жанагы жагажайларда, Талдыорган каласында мына калалык жагажайда. Жалпы баардык жагажайларды камтый алып жатсыздарбы? Жеткиликтүү эмес мамандарыбыз? Баардык жеткиликтүү болгондо энди баардык жеткиликтүү деп айтып айта албайбыз, өйткени адамдар энди өздөрүңүз билесиздер, адам көп. Ол мисалы баарлыгын 100% камтуу үчүн ол каждый адамдын жанында энди бир-бир куткаруучу туруу керек деген сыяктуу. Биз энди кайык менен патруль жасайбыз. Сонун коса жанагы ар жагажайларда частный дем алыс орундар болот, жеке. Оларда өздөрүндө куткаруучулар бар. Биздин кызматкерлер куткаруучулар соларды үйрөтөт. Жанадан алынган кызматкер болсо, адамды калай куткаруу керек, алгач көмөк калай көрсөтүү керек үйрөтүп болгондон кийин, алар уже өзүнүн жумушун сол жаз бою сол неде жасайт. Ал мына азыр энди ошо коронавирус индетин жуктурмоо үчүн кандай да бир талаптар коюла мы жанагы жагажайга келип дем алатын, сууга түшөтүн адамдарга? Энди ал талаптар коюлуп отур. Азыр жанагы бас жанагы мемлекеттик бас санитарлык дарыгердин несин кабылсы менен ал жанагы талаптар адамдар сууга шомулатын жерлерде дистанция болу керек. Арасында 1-1,5 метр жанагы нелер жатып жагажайда жатып дем алатын жерлерде арасы 1-1,5 метр болу керек. Сондай талаптар болот. Энди адамдардан энди өздөрүңүзгө байланыштуу го, кичкене дистанция устап өз отбасы менен гана сүйтип шомулуп нетсе сууда. Баардык каупсуздук жанагы чараларын тек гана сиздер гана кадагаламай, ар бир адам өзүнүн жоопкерчилигин унутпоо керек дейсиз го? Энди жанагы мамандарга байланыштуу айттыңыз го, бүкүл баардыгын камтуу мүмкүн эмес деп. Дегенмен сиздерде накты айтканда маман жетишпөөчүлүгү барбы? Маман жетишпөөчүлүгү болгондо бизде азыр энди негизинде облус боюнча шамамен 50ге жуук бос орун бар, вакант. Энди жумушка орналасам адам өмүрүн жана куткарушу болом, өрт сөндүрүүчү болом деген азаматтарга келип өзүнүн кужаттарын тапшырып ошо жумушка орналасууга болот. Ол жанагы кез келген аудан орталыктарында бизде өрт сөндүрүү бөлүмдөрү бар, жанагы төтөнчө жагдайлар бөлүмү бар, сол жактан келип сурап кай жерде орун бар, жанагы энди отдел кадрынын номерин алып, энди булай айтатын болсок Талдыорган каласындагы облустук төтөнчө жагдайлар департаментинин жанагы телефону ол 22 15 15 67. 22 15 67, 8 78 82, 22 15 67 ол кадр бөлүмүнүн телефону. Сол жерде энди звондоп өздөрүнүн несин нетүүгө болот. Жай карапайым өрт сөндүрүүчү немесе куткаруучу болуу үчүн арнайы керек эмес, жанагы жогору билим керек эмес. Аскериге дайындыгы болсо, армияга барып келген немесе аскер өтүүгө дайын деген кужаты болсо, одан кийин жанагы
медкомиссия өтет. Яғни әскери билеті болмаса да кіруге болады, иә? Әскери билеті болмаса да болады, иә. Жақтыға денсаулық жарамды. Иә, денсаулық жарамды и к строевой службе готов деген. Сондай қағаз болса, осы жұмысқа орналасуға болады. Ал жаңағы арнайы осындай құтқарушы мамандарды дайындайтын қай жерде, қандай оқу орындарында жаңағы факультеттер бар? Енді қазір мынау дәл осы уақытта мектеп бітіріп жатыр ғой, мысалы абитуриенттер, жаңа биылғы мектеп бітіруші түлектер қазір ойланып жатқан шығар, нақты шешім қабылдайтын уақыт қой қазір. Енді мектеп бітірушілеріне біз ұсынамыз, бізде Қазақстан Республикасында Көкшетау қаласында Көкшетау техникалық институты бар, ол біздің ведомстволық институт. Ол жақта оқу тегін. Келіп құжаттарын тапсырып, сол сияқты бізге тапсырады, медкомиссиядан өтеді, одан кейін біздің қызметкерлер сол Көкшетауға жібереді, сол жақтан түсіп түскен жаңағы оқуға түскен студенттер 4 жыл оқиды, ол жерде военный билетін алып шығады, көлік жүргізуші куәлігін алып шығады, ол жерде 3 жыл казарменное положение. Бір жыл еркін, өзі білет, казармада тұра ма, немесе жаңағы басқа жерде тұра ма. Одан кейін, оны бітіріп шыққаннан кейін офицер шенін алады, лейтенант. Азаматтық қорғау лейтенанты, және жай лейтенант деген атағын алады. Одан кейін жұмысқа қай облыстан құжатын тапсырды, қай облыста тұрады, сол облысқа қайтан жұмысқа орналасады 100%. Енді ол жерде қадымды біраз бірінші жылы оқығаннан кейін жаңағы тек қана өрт сөндіру емес, дәл бір оқиға орнында адамдарға жаңағы алғашқы медициналық көмек көрсету деген сияқты бірнеше мамандықты игеретін шығар, иә? Иә, дәл солай. Ол жерде жаңағы өрт қауіпсіздігі факультеті бар, азаматтық қорғау факультеті бар, және де құтқару деген құтқарушы мамандық. Жақсы, егер, яғни бұл енді аса бір жауапкершілікті жұмыс, қауіпте бар, иә, бірақ елге, жұртқа көмектесем, осындай жұмысты істегім келеді деген азаматтар болса, жаңағы жергілікті бөлімшелерге хабарласу керек. Тіпті жаңағыдай жоғарғы білімі болмаса да сіздер үйретіп жұмысқа қабылдағаныңыз. Иә, біз жұмысқа қабылдағаннан кейін, мысалы өрт сөндірушілер арнайы одан кейін оқуға жіберіледі өзіміздің нелерге. Үш ай оқып шығады, жаңағы өртті қалай сөндіру, қалай адамды құтқару, содан кейін уже өз жұмысын атқарады. Бізде тікелей эфирде тағы бір телефон бар екен, қоссақ көрерменімізді. Сәлеметсіз бе? Алло. Сәлеметсіз бе? Тікелей эфирдесіз, сұрағыңызды қойыңыз. Аха, сәлеметсіз бе. Мен сұрайын. Сертификаттау және стандарттау мамандығы бойынша, және де военная академияда оқыған, осы пожарныйға жұмысқа кіре ала ма? Тағы бір рет сұрағыңызды қайталасаңыз. Алло. Иә, енді бір рет тағы да сұрағыңызды қайталап жіберсеңіз. Мен ана құтқарушы болып жұмысқа кіремін, пожарныйға. Жаңағы біздің айтып жатқан әңгімеміздің жалғасы ғой, деймін, иә? Аха. Құтқарушы болып жұмысқа тұра аламын ба дейсіз ғой, иә? Иә. Қай өңірде хабарласып тұрсыз? Мамандық сертификаттау және стандарттау мамандығын бітірген. Иә, мамандығыңыз қатты маңызды емес қой, деймін, иә? Жоқ, мамандықтары да не, қандай мамандық дедіңіз? Дауысыңыз үзіліп. Сертификаттау және стандарттау деген мамандық. Сертификаттау және стандарттау мен бізге ондай жарамайды ғой, деймін. Мен енді оны қазір нақты айта алмаймын, бірақ жаңағы айтылған телефонға 22-15-67-ге звондап біліп алсаңыз болады. Негізі бізде мына Жетісу мемлекеттік университетінде азаматтық қорғау ОБЖ деген факультет бар ғой, азаматтық қорғау саласы. Сол бойынша жұмысқа кіруге болады. Жаңағы одан кейін технический специалистер
көбінесе технический специалистер болады. Жалпы осы жаңағындай өрт сөндірушілер осы сіздердің қатарларыңызға қатарларыңызда алдыңғы шепте жүретін мамандардың ішінде қыз балалар бар ма көп пе? Қыз балалар бар, иә. Қыз балалар бар. Ол негізі көбінесе сержантский составта қыз балалар ол жаңағы радио телефонист дейді, енді өрттерге жаңағы қоңырауларды қабылдап керекті нелерді жіберіп отырады. Одан кейін енді офицер қыздар да жұмыс істейді аудандық жаңағы төтенше жағдайлар бөлімдерінде. Олар енді көбінесе үгіт насихат жұмыстарымен айналысады, адамдарға жаңағы өрт қауіпсіздігі ережелерін, жаңағы басқа да қауіпсіздік ережелерін түсіндіріп жеткізіп сондай жұмыстармен айналысып отырады. Жақсы. Енді сұрақтар болса, жаңағыдай хабарласатындар, қазір енді мына 21-ші ғасыр интернет арқылы, сайт арқылы бәрін тауып алуға болады, иә, сіздердің телефондарыңызды бар. Дәл солай. Енді мынау техникалық жағдайға байланысты, қазір енді өрт қауіпті кезеңі басталып жатыр ғой. Кейде үлкен өрттер болған кезде оны қолмен барып өшіру қиын. Көлік жетпейтін жерлер болады. Тікұшақпен бару керек деген сияқты. Техникалық жағдайларыңыз қалай? Жаңартылып жатыр ма? Е, техникалық жағдайымыз жақсы. Жыл сайын жаңа енді автокөліктер керек құрал жабдықтар алынып отырады. Ол жаңағы республикалық бюджеттен де, жаңағы облыстық бюджеттен де алынып отырады әрдайым. Яғни ол жағынан қиындық жоқ дейсіз ғой, жылдан жылға жаңартылып жатыр деп. Енді мынау тікелей эфирде болғандықтан жалпы облыс тұрғындарына және бізді тек қана енді Жетісу өңірі көрмейді, бүкіл Қазақстанда көреді, сондықтан бір өзіңіздің үндеуіңізді айтып қойсаңыз, ақыл кеңесіңізді айтып қойсаңыз, қазір мынау шомылуға байланысты, мынау табиғат аясында жаңағындай демалып жатыр адамдар шығып барып, сондай маусым енді басталды. Өрт қауіпсіздік жалпы өзіңіздің ақыл кеңесіңізді айтып кетсеңіз. Енді өрт қауіпсіздігінен бастайтын болсақ, ол қазіргі таңда жаз келіп жатыр, адамдар мына карантин кішкене азайып, нетіп жатқаннан кейін далаға шығып, көкке шығып жеткісі келеді, жеңілдетілгеннен кейін. Сол көкке шыққанда, табиғат аясына шыққанда өрт қауіпсіздік ережелерін сақтап, орманды жерлерде өртті енді от жағуға болмайды негізінде. Сондай қауіпсіздік ережелерін сақтап, айналаңыздағы жаңағы көкке шыққаннан кейін айналаңызда қоқысын бәрін жинап өздеріңізбен бірге алып кету керек. Өйткені ол қоқыс биыл болмаса да келесі жылы көктемде сол өрт оқиғасына алып келуі мүмкін. Кейбіреулер өртеп жаңағыдай кетіп қалады, иә? Кейбіреулер өртеп кетіп қалады, ол жерден жел соғады. Жел соққаннан кейін жаңағы арасында пластик болады, не болады, олар өшпейді де одан кейін өрт оқиғасына алып келеді. Одан жаңағы орман алқаптары не зардап келеді. Ол жаңағы өздеріңіз білесіздер, экологияға жаңағы нелерге сол себептен өрт қауіпсіздік ережелерін бәрі жерде сақтап, осындай нелер сақтап. Ал су айдындарына келетін болсақ, ол жаңағы ең бастысы мына кішкентай балаларды су айдындарында қараусыз қалдырмауын сұраймыз. Көптеген жағдайлар болып жатады. Енді баланың еш кінәсі жоқ қой, кішкентай бала түсінбейді. Ата анасы осындай жағдайларда болған ішімдік ішіп өздерімен өздері енді отырып қалған кезде баласы көзден нетіп суға кетіп қалады, сонымен қаза тапқан нелер де болды. Сол себептен енді баланы неден қараусыз қалдырмау керек судың жағасында, үйлердің ауласында да болса да. Өйткені үйлердің ауласында кейбірлерде арық болады, жаңағы құдық болады, сондайға да балалар құлап кететін жағдайлар болады. Балаларды ең бастысы балаларды қараусыз қалдырмауын сұраймыз, одан кейін мас күйінде суға шомылмауын сұраймыз, одан суға тек қана арнайы орындарда суға шомылуын сұраймыз. Қазір мысалы адамдар уже түсе бастады суға, бірақ та су қазір күн ыстық болғанымен су ондай өзінің жылуын әлі алған жоқ. Сол себептен суға түскен кезде енді ақырын ақырын түсу керек, жүгіріп барып суға түскен кезде де аяқ қол тартылып қалуы мүмкін, терлеп тұрып мысалы суға секірген кезде. Сол себептен сондай қауіпсіздік ережелерін сақтауларын сұраймыз. Жақсы, азамат мырза, бүгін студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап бергеніңізге көп-көп рахмет. Қадірлі көрермен, қазір енді демалыс маусымы, жаз маусымы басталды, сондықтан осы құтқарушы мамандардың айтып отырған ескертпелерін бұлжытпай орындайық. Сіз бен біздің өміріміз, қауіпсіздігіміз өз қолымызда. Амандық саулықта жүздескенше.